Аспан әлемін бағындырып, өміріңді авиациямен байланыстырғың келе ме? Екі мәрте Кеңес Одағының Батыры Талғат Бегелдинов атындағы Әуе қорғанысы күштерінің әскери институты — Орталық Азиядағы авиация саласының мамандарын даярлайтын бірегей әскери жоғары оқу орны. Жарты ғасырлық тарихы бар білім ордасында әскери ұшқыштар, ұшқышсыз авиациялық жүйелер операторлары, авиациялық және теңіз техникасының инженерлері, әскери медицина және радионавигация саласының мамандары даярланады. Курсанттар екінші курстан бастап ұшу тәжірибесінен өтіп, заманауи технологияларды меңгеріп, болашақ мамандығы бойынша нақты тәжірибе жинақтайды. Оқыту жеті мамандық пен 14 біліктілік бағыты бойынша жүргізіледі. Оқу мерзімі 4 жыл, ал медициналық мамандықтар бойынша 5 жыл. Бүкіл оқу кезеңінде курсанттар толық мемлекеттік қамтамасыз етуде болады. Оларға ақшалай үлес, әскери киім-кешек, тегін үш мезгіл тамақ және медициналық қызмет ұсынылады. Құжат қабылдау жыл сайын 15 мен 20 шілде аралығында жүргізіледі. Институт түлектерін Қазақстан Қарулы Күштері қатарындағы офицерлік қызмет пен кепілді жұмыс орны күтеді. Болашағыңды бүгіннен баста! Әуе қорғанысы күштерінің әскери институты — сені биікке жетелер жол.